Қайырлы күн, ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Елімізде тамыры тереңге кеткен жемқорлық спорт саласына да жетті. Астана әкімдігінің спорттың олимпиадалық түрлері бойынша спортты дамыту дирекциясы коммуналдық мемлекеттік қызметінің лауазымды тұлғалары бюджет қаражатын жымқырып, мемлекетке 70 миллион теңге шығын келтірді деген күдікпен тергеліп жатыр деп хабарлайды қаржылық мониторинг агенттігі. Қазына қаржысын жеуге келгенде алдында жан салмайтын жемқорлар енді спортты дамытуға бөлінген қаражатқа ауыз салды. Қаржы мониторинг агенттігінің хабарлауынша Астана әкімдігінің спорттық олимпиадалық түрлері бойынша спортты дамыту дирекциясы мекемесінің лауазымды тұлғалары бюджет қаражатын жымқырды деген күдік келініп отыр. Мекеме басшылары соңғы 3 жыл бойы шетелге ел ішінде оқу-жаттығулар мен жарыстарды өткізуге бөлінген қаржыдан ақша жымқырып келген, яғни шығын көзін асыра көрсетіп, қалтасын қампитып отырған. Тергеу мәліметтеріне сәйкес, ақша жымқыруы шетелде де, республика ішінде де оқу-жаттығулар мен жарыстарға бөлінген іссапар шығындарын асыра көрсету арқылы жасалған. Іс жүзінде жұмсалған ақшадан айырма түріндегі алынған қаражатты мекеме басшылығы алып отырған. Заңсыз әрекеттерден мемлекетке келтірілген шығын көлемі 70 миллион теңгені құрады. Бұл аздай қазына ақшасына қол сұғушылар сыбайлас жемқорлық схемасына қатысқан жаттықтырушыдан да қомақты түрде пара алып отырған. Мекеме басшысы оқу-жаттығу жиындарын қаржыландыру мәселесі бойынша оң шешім қабылдаған үшін жаттықтырушыдан 4 миллион теңге көлемінде пара алғаны анықталды. Аталған жемқорлық фактісі бойынша тергеу жүріп жатқандықтан күдіктілердің аты-жөні жарияланбайды. Себебі күдіктілер қылмыстық құқық бұзушылық жасауда кінәсі соттың заңды күшіне енген үкімімен белгіленгенге дейін кінәсіз деп саналады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Астана әкімі Жеңіс Қасымбекке бір жыл уақыт берді. Әкім осы уақыт ішінде қаланың ахуалын жақсарта алмаса, жылы орнымен қоштасуы мүмкін. Бүгін мемлекет басшысы елорданы дамыту мәселелері жөніндегі кеңес өткізіп, қаладағы шешімі табылмай жатқан проблемаларды тізбектеп, әкімдіктің жұмысын сынға алды. Жиын барысында қала құрылысы, жылу, су тапшылығы, ЛРТ жыры талқыланды. Астананың 25 жылдығында қаланың даму барысын айтып, жетістіктерін тізбектеп қана қоймай, шешімі табылмай жатқан проблемаларын шешу керек. Жиында бас қаланың инфрақұрылымына қатысты біраз былықтар айтылды. Елорданы ауыз сумен, жылумен қамтамасыз ету, үш ауысымды мектеп, интернет, толасы жүріп жатқан құрылыстағы келеңсіздіктер тіпті ЛРТ жыры да талқыланды. Президент Тоқаев Астанадағы жағдайдың мүшкіл болуы жауапты басшылардың біліксіздігінен деді. Себебі көп саланы өз ісінің мамандары басқарып отырған жоқ. Жеңіс Махмудұлы, в начале года вам было дано поручение провести анализ руководящего состава городских коммунальных предприятий. Это поручение, как я понимаю, находится еще в стадии исполнения. В столице ТЭЦ возглавляет юрист, РЭК – оценщик, теплотранзит – агроном, горводоканал – зоотехник. Глубоко убежден, что каждый должен заниматься тем делом, в котором является профессионалом. В противном случае результаты работы будут соответствующие, они налицо. Астанадағы тағы бір проблема жылумен қамту. Себебі елорда алдағы қыста екібастұздың кебін киеді деген пікірлер айтылып жатыр. Қаладағы жылу электр орталықтары тозған, ал үшінші станцияның құрылысы тым ұзаққа созылып кетті. Астананы жылумен қамтамасыз ету жүйесі орнықты болу қажет. Елордадағы негізгі өзекті мәселелер қаланың дамуына қатысты тиісті жоспардың, яғни дұрыс жоспарлау жұмысының жоқтығынан туындап отыр. Мұны ашық айтуымыз керек. Президент су мәселесіне тоқталды. Астана жұрты су тапшылығын сезініп отыр. Тұрғын үйлер толассыз салынып жатыр. Астана халқы өсуде, бірақ қаланың инфрақұрылымы бұған дайын емес. Қала Астана су қоймасына толық тәуелді болып отырғандықтан кез келген сәтте оқыс оқиға болса бүкіл қалаға қауіп төнуі мүмкін, деді Тоқаев. Ал су қоймасының қуаты алдағы 1-2 жылда сарқылып бітетіні анық. Сондықтан қаланы сумен қамтудың басқа жолын іздеуді ұсынды әкімдік пен үкіметке. Астананы сумен қамтуда өз ісіне салғырттық танытқандардың әрекетін қасақана зиян келтіру деп бағалады президент. Ашығын айтсақ, қаланың инженерлік инфрақұрылымын дамытуға жауапты адамдар жұмысын адал атқармаған. Бұл нағыз салғырттық. Соның салдарынан осындай күрделі ахуал қалыптасты. Мұны тіпті жұмысқа селқос қарау емес, қасақана зиян келтіру деуге болады. Басқа сөз жоқ. Астананы ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесін кейінге қалдыра беруге болмайды. Тиісті жұмыс атқарылмаса, мұны астыртын қарсылық білдіру. Саботаж деген сөз бар ба? Жағымсыз сөз, бірақ басқа сөз жоқ бұл мәселе бойынша.
деп түсінуге тұра келеді. Ахуалды дереу түзеу қажет. Бас қаланы осындай жағдайда қалдырмаймыз. Үкімет әкімдікпен бірлесіп, келесі жылдан бастап, Сәтбаев каналынан қалаға дейін, яғни 210 шақырым құбыр тарту жұмыстарын қолға алуға тиіс. Тоқаев бақылаусыз жүргізіп жатқан құрылыс сападан көрі санға мән беру, жан жақты ойластырылмаған шешімдер қаладағы өмірлік маңызы бар инфрақұрылымдардың тапшылығын алып келді деді. Сөзін түйінге келе мемлекет басшысы Астана әкімі Жеңіс Қасымбекке бір жыл уақыт берді. Әкім осы уақыт ішінде қаланың ахуалын жақсартып үлгеруі керек, болмаса жылы орнымен қоштасуы да мүмкін. Қаланың ахуалын жақсы жағына қарай өзгерту үшін бір жыл уақыт беремін. Сіздің жұмысыңыз менің бақылауымда болады. Барлық қажетті көмекті көрсетеміз. Бірақ жұмыстың негізгі өзегі сіздің қолыңызда. Кеңес барысында президент Астананың мәртебесі туралы заңға шұғыл түрде тиісті өзгерістер енгізу қажеттігін айтты. Заң арқылы әкімдіктің құзыретімен жауапкершілігі күшейтілмек. 25 жасқа толып жатқан Астана тұрғындарының саны да күрт өсіп жатыр. Алдағы жылдары қала халқының саны 1,5 миллионға жетеді деген болжам бар. Бұдан да көп болуы әбден мүмкін, бірақ қаланың бас жоспарында бұл жағдай толық ескерілмеген, деді президент. Айтпақшы, Қасым-Жомарт Тоқаев әкімдік басшыларына осы жазда еңбек демалысына шықпай жұмыс істеуді ұсынды. Себебі жаздың ортасы болды, қала қысқа сақа сай деп айтуға келмейді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы Астанадан президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. Маңғыстау облысында Мәстек Қызан бағытындағы жыр болған тас жолды қалыпқа келтіру жұмыстары биыл толықтай аяқталады. Жауапты мамандар осылай деді. Тақтайдай болу керек трассаның жалпы ұзындығы 110 шақырымды құрайды. Қалып тұрған 25 шақырымның жөнделуін тұрғындар әкімдіктен сұрап жүргеніне біраз уақыт өтті. Қызан халқы аудан орталығына ойшұңқырлы жермен жүріп қатынауға мәжбүр. Қызан ауылында 1000-нан аса адам тұрады. Көпшілік күнделікті жұмысқа, қала берді азық-түлік қорын толтырудың қамымен аудан орталығы шетпеге осы жолмен қатынайды. Жаңбырлы күндері көлік қозғалысы тіптен қиындайды. Жеңіл машина тез бұзылады. Аптап ыстықта бұрқыраған алашаң тұрып, соның салдарынан жол апаты жиі болады, дейді тұрғындар. Анаугүн бір жаңбыр жаумай-жаумай тұрып, жауып еді, машиндер батып, далада қалып. 25 км-ге жете алмай, халық далада қалды, сулап далада қонды. Бүткіл бала шағасы мен. Бітет дейді, бітіп атқан жол жоқ әзір. Бастапқыда бұл жолдың ұзындығы 89 шақырым деп бекітілген, кейін жоспарға өзгеріс енгізілді. Қалпына келтіру жұмыстары 2014 жылы басталып, 4 жылда 28 шақырымы жөнделді. Тағы 36 километрін қалпына келтіру 2018 жылы жалғасын тапты. Соңғы участок 25 шақырымдық бөлігін қайта төсеу 2021 жылдан бері жүргізіліп келеді. 9 километр жолдың қара шебін, чорный шебін деп айтамыз енді. Төселіп, қазір асфальт төсеу жұмыстары жүріп жатыр. Қазір таңда 7,5 шақырым асфальт төселіп тұр. Осы жылға тиісті қаражат республикалық бюджеттен толық қаралды. Соңғы 1,424 миллион теңге осы 23 жылға бөлінді. Биылғы жылы асфальт толықтай, асфальт жұмысы аяқталып, Қызан ауылына дейін жеткізілетін болады. Былтыр Қызандағы ағайын осы жолдың құрылыс сапасына наразылық танытқан еді. Мердігер мекеме жіберген өрескел қателіктерді уәкілетті орган қызметкерлері жедел анықтап, тез арада түзетуді міндеттеген. Астана қабатын тексердік. Сол тексеру нәтижесінде астана қабатын тығыздығы төмен деңгейде болды. Проектке сай келмеді. Биыл толығымен тексеріп, өз қорытындымыз бердік. Сол жоспарға жалғасуда біз қадағалау жұмыстарын бәрін сынамаларды алып тексеріп жүрміз. Жол құрылысының сапасын тексеретін мамандар Қызан шетпе трассасы толық қолданысқа берілгеннен кейін де тексеру өткіземіз деп отыр. Маңғыстау ауданы әкімдігі, мердігер және техникалық бақылау қызметі мамандарынан құралған комиссия Мәстек Қызан жолының барлық талапқа сай болуын мұқият қадағаламақ. Жасұлан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТДК Қыркүйек үшін Маңғыстау облысынан. Ауа райының күрт өзгеруі төтенше жағдайлар қызметі күшін сынға алды. Батыс Қазақстан облысы тұрғындары жедел жәрдемді жиі шақыра бастады. 40 градус ыстық жүрек қан тамырлары ауруларына шалдыққан адамдар үшін қауіп төндіріп тұр. Дәрігерлермен бірге құтқарушылар да күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Жағажайларда профилактикалық рейдтер жүргізілуде. Толығырақ тілшіміз Қалымқас Бейсенғалиқызы баяндасын.
халықты басып тынығатын жағажайлар мен аквапарктерде адамдар лық толы. Бір-бірінен өткен демалыс орталықтары да көбейе түскен. Тұрғындар аптап ыстықта самал жел ескен салқын судың жанында болуды жөн санайды. Сондықтан құтқарушылар өзен маңайындағы қауіпсіздікті күшейтуге мәжбүр. Олар бірінші кезекте суға түсуге тыйым салынған жерлерді белгіленген сызықтан аспауды бақылауда ұстайды. Суға түсу маусымы басталғалы 6 адам суға кетті, оның 4-еуі кішкентай бала. Аптапыстық дәрігерлердің де жұмысын күшейтілген режимге көшірді. Тұрғындар жедел жәрдемге жиі жүгінетін болды. Осыдан бір апта бұрын жедел жәрдем станциясына күніне 800-ге жуық қоңырау түссе, бүгінде оның саны 1000-нан асты. Дәрігерлердің мәліметінше көбіне гипертониямен ауыратын адамдар жүгінеді екен. Күннің күрт суық қан қысымының қалыптылығын жоғалтты. Түрлі тағамдар мен сусындардан уланулар байқалуда. Ыстыққа төтеп бере алмай қан қысымы, қант диабеті және қалқанша безі ауруы белгілері бар тұрғындар демала алмай жедел жәрдемге жүгінулері жиілеуде. Балаларға күннің астында ұзақ уақыт ойнауға және бас киімсіз жүруге болмайды. Тіпті кішкентай балалар ғана емес, ата-аналар да өз қауіпсіздіктері үшін сақтанып жүрулері қажет. Сондай-ақ сырқаты бар тұрғындарға және демалыс орындарына барған жандарға қатаң ескерту. Күннің аптап ыстық екенін біле тұра, күннен қорғанатын дүниелерді пайдаланбауы өздеріне зиян тигізеді. Таңның атысымен термометрлер плюс 40 көрсетсе, түнгі уақытта плюс 25 градустан төмен түспейді. Ауа райы болжамы бойынша аптап ыстық 1-2 күннен кейін басылады. Алайда дәрігерлер созылмалы дертке шалдыққандарға аса қажет болмаса көшеге шықпауға кеңес береді. Ал демалыс орындарында уақыт өткізгісі келетіндерге жабдықталған жағажайларды таңдап, қауіпсіздік шараларын сақтауға кеңес береді. Қаламқас Бисенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы фракциясының мүшесі Ерлан Барлыбаев жұмыс сапарымен Орал қаласына келді. Депутат сапарын Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті ұжымымен кездесуден бастады. Іс-сапардағы кездесу барысында қандай мәселелер көтерілді? Сюжеттен көрейік. Сейсенбінің сәтінде парламент мәжілісінің депутаты Ерлан Барлыбаев Оралға ат басын бұрды. Халық қалаулысы мен Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасы Серік Мирғалиевпен бірге төтенше жағдайлар департаментіне тиесілі бірнеше нысандарда болып өрт сөндірушілермен жүздесті. Келіп мына Оралдың жеріне мына жұмыстармен істеп отқан жұмыстармен өздерінің қызметтерімен таныстық. Жағдайлары жаман емес, бірақ талай сұрақтар бар әлі. Оны біз енді мәжілістің қабырғасында көтереміз, шешеміз деп ойлаймыз. Кездесу барысында депутат бейбіт уақытта өлім мен өмірдің арасында арпаласып жүрген батырлардың күн сайын үлкен ерлік жасап жүргенін тілге тиек етті. Серік Раланұлы да өз кезегінде өрт сөндірушілердің мәртебесін көтеріп, оларға жағдай жасау, сын сағаттарда қолдау қажет деген пікір айтты. Нөмірі 5-ші Орал қалалық өрт сөндіру бекетінде болған халық қалаулысы ондағы жеке құрамның жұмысымен танысып, 1865 жылы салынған көне ғимарат жанындағы ерекше мұражаймен танысты. Өрт сөндіру қызметкерлеріне сіздердің жанкешті еңбектеріңіз қоғам адамдар үшін өте маңызды. Сіздердің ерен еңбектеріңіз жаңа айтқан мемлекетпен лайық бағаланып, толық жағдай жасалу керек. Құрметпен парламент мәжілісі депутаты Ерлан Барлыбаев. Айта кететін бір жайт. Дәл бүгінгі күні өңірде дала өрті өршіп, 5 ауданда өрт оқиғасы тіркелген. Оған жалпы саны 181 бірлік техника мен 900 адам жұмылдырылған. Мәжілісменнің жұмыс сапары облыс орталығында қалаішілік жол жөндеу жұмыстарымен танысып, өңірдің белді экологтарымен жалғаспақ. Айдана Каримова, Олег Писаренко, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Аймақтағы ағайынды толғандырған мәселелер мәжіліс депутаттарының назарында. Сайлаушылармен кездесіп, мұң мұқтажына тағы бір мәрте құлақ түрген депутаттардың өңірлерге жасаған сапары жалғасуда. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы фракциясының мүшесі Ерлан Барлыбаев Оралдағы Шолохов көшесі бойындағы жол құрылысының барысымен танысты. Халық қалаулысымен бірге нысан басына барған қала әкімі Мейіржан Сатқанов облыс орталығындағы жол жөндеу жұмыстары туралы баяндады. Толығырақ алдағы сюжетте.
Шылстағы жұртты шекаралас аумақтағы мәселелер толғандырса, батысты тозық жеткен таш жолдар мазалап отыр. Сайлаушылармен кездесіп, мұңықтажына тағы бір мәрте құлақ түрген депутаттардың өңірлерге жасаған сапары жалғасуда. Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты, Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы, фракцияның мүшесі Ерлан Барлыбаев, Оралдағы Шолхов көшесі бойындағы жол құрылысының барысымен танысты. Халық қалаулысының айтуынша, облыстағы жол құрылысы үкіметтің назарында. Қазір еліміздің өзге аумақтарында да жол құрылысы қызған. Өкінішке орай, иә, батыс түгел жерде жол енді нашарлау, шынын айту керек. Бірақ бәр жерде тырысып жатыр, бәр жерде мына битумның қиыншылығы болғанда осыдан бәрі қазір жолға кірісті. Но бірақ мен ойлаймын, мына батыс жақ, сендер жақ кішкентай алдыңызға келе жатсыз. Бүгінгі таңда өңірдегі тас жолдың 46% ғана қанағаттанарлық күйде. Алдағы уақытта осы көрсеткішті 76%-ке жеткізу мақсаты тұр. Мысалы, қазір шұрық тесік болған қала сыртындағы айналма жол жөнделіп жатыр. Қала әкімі Мейіржан Мұнайдарұлының айтуынша, ұзындығы 6 шақырымдық күре жолды кеңейтіп қайта салуға 4 миллиард теңге қаражат бөлініпті. Шикізат тасымалдауда ешқандай проблема жоқ. Бүгінгі таңда жол мәселесі өте жақсы жүруде деп айтуға болады. Биылғы жылы 72 шақырым жолды жөндеу жоспарымызда бар. Бәрі де қазіргі уақытта өзінің ретімен жүріп жатыр. Барлық мәселелер бойынша мердігерлер анықталып, жолдың жұмыстары басталып кетті. Енді ауа райында ыстығына қарамастан жолда жақсы жүріп жатыр. Ерлан Барлыбаевтың өңірге сапары одан әрі қарай жалғасады. Мәжілісмен ертең өңірдің табиғат қорғаушыларымен кездесіп, экологиялық проблемалардың шешу жолдарына үңілмек. Оның ішінде киік басының санын реттеу және ауызсу мәселесі бар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Олег Писаренко, Асылбек Абекенов, ТДК қыркүйек телеарнасы. Орал қаласында түн ортасында көпшілік орында бие деп қылық көрсеткен қала тұрғынының ісі сотқа жіберілді. 2001 жылғы тұрғын көшеде жалаңаш жүрген. Оның қолында пышақ болған. Тұрғындар түн ортасында киімсіз жүрген жас жігіт туралы полицияға шағымданған. Оқиға маңына келген полицейлер оны құрықтап әкімшілік хаттама толтырды. Аталған факты бойынша 2001 жылғы азамат анықталды. Оған қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 434-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 684-ші бабы бойынша іс Орал қалалық әкімшілік сотына жіберілді. Соған сәйкес құқықтық баға берілетін болады. Оралда 1900-ге жуық жеке сектордағы баспана электр жарығынсыз қалды. Оған ауа температурасының күрт жоғарылауы және күшті жел әсер еткен. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті хабарлады. Қазіргі уақытта жағдайды толықтай қалыпқа келтіру мақсатында Батыс Қазақстан электр желілерін таратушы компаниясы мамандары күш салуда. Алайда тұрғындар коммуналдық сала қызметкерлерінің жұмысына көңілі толмайтынын жеткізді. Тұңғыш президент алаңы маңындағы бағдаршамның істен шыққанына бір тәуліктен асыпты. Ағымдағы жылдың 10-ші шілдесі күні Орал қаласында түскі уақытта желдің жылдамдығы 15 метр секундқа дейін көтеріліп, электр бағаналарын зақымдағаны белгілі. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің келтірген ақпаратына сүйенсек, шаһардың Деркөл, Жылаев, Ескәуежай, Орталық базар мен 2-ші жұмысшы ет комбинаты шағын аудандары жарықсыз қалған. Электр желісінің үзілу фактілері тіркеліп отыр. Қазір облыс бойынша 1898 дей жеке тұрғын үйлер жарықсыз отыр. Жаңағы облысымыздың құзыретті мекемелері қазір сол жайлап соларды жарық беруге жұмыстары жүргізіліп жатыр. Күшейтілген жұмыс режиміне қарамастан электр жарығынсыз күнелтіп отырған баспаналардың қатары көп. Мәселен, Мәжитжүнісов көшесінің тұрғындары екі күн бойы уәде етілген жарықты күтіп отыр. Қатты желдің ықпалымен электр сымдары үзілген күйде тұр. Енді тұрғындар қайта қалпына келтіру жұмыстарын атқару үшін мамандардың бұл аумаққа аяқ баспағанына наразы. Второй день наш район Жунисова вся сидит без света. В такую жару. Жүгінісіп көшесінде екі күннен бері жарық өшіп қалды. Жауапты органдарға жолығып жүрміз. Кеше ауа райына байланысты электр сымдары үзіліп кетті. Көршілерімізбен кол орталыққа, коммуналдық мекемелерге хабарласып жатырмыз. Айтатын жауаптары: арнайы бригада келіп жасайды. Қашанғы күтеміз? Тоңазытқыштағы азық-түлік жарамсыз болып қалды. Желдеткіш те қоса алмай отырмыз.
Шілденің шіліңгі ұстығы көшелердегі бағдаршам қызметіне де әсер етті. 11-ші шілде күнгі жағдай бойынша Мерей базары қасындағы бағдаршам әлі іске қосылмаған. Қала тұрғындары мен жақын маңдағы жеке кәсіпкерлік субъектілері бұл көлік қозғалысына және қызмет көрсетуге кедергі келтіріп жатырғанын айтады. Айта кетсе, қалада электр желілерін қалпына келтіру жұмыстарын атқаруға 15-ке жоқ бригада жұмылдырылған. Оның құрамында 50-ден астам маман бар. Айым Сілеменова, Виктор Прутков, Нұрлан Қунашев, Аймұрат Шағып. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі әзірге осы, осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.